Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті жалпыға бірдей декларациялаудың үшінші кезеңінің декларациясын тапсыру мерзімі аяқталуға санаулы күндер қалғанын ескертеді. Биыл табысы жайлы мәліметті заңды тұлғалардың басшылары, құрылтайшылары және дара кәсіпкерлер және олардың жұбайлары тапсыруы міндеттелген. Алайда жасыратыны жоқ, бейқамдық танытып отырған азаматтарымыз да жеткілікті, дейді сала мамандары. Кәсіпкерлікті ашудан рекорд жасап тұр. Өйткені декретке шығатын, пенсияға шығатын, кәсіпкерлікпен айналыспайтын азаматтардың барлығы осы нені кәсіпкерлікті ашады. Өздері жаңа декретке шығу үшін соманы көрсетті, одан кейін кәсіпкерлігі бір жайында қалады, салық декларациялары тапсырылмайды. Қазақстан Республикасы заңына сәйкес салық кодексінде жалпыға бірдей декларациялауды 4 кезеңмен жүзеге асыру қарастырылған. Жалпыға бірдей декларациялаудың мақсаты мен міндеттері: әділ салық салуды қамтамасыз ету және әлеуметтік саясатты жетілдіру, жеке тұлғалардың кірістерін бақылаудың тиімді механизмін құру, сыбайлас жемқорлық пен көлеңкелі экономика деңгейін төмендету, дейді сала маманы. Жалпыға бірдей декларациялаудың биылғы ағымдағы жылы үшінші кезеңі жүргізілуде. Бізде бірінші, екінші кезеңі өте сәтті аяқталды. Түркістан облысының тұрғындары Қазақстан Республикасы бойынша ең көп шоғырланған облыстың қатарына жатады. Сонымен қатар осы ағымдағы жылдың декларация тапсыру кезде өте белсенді облыстың несіне енді, қатарына енді. Яғни біздің мемлекеттік кірістер органдарының қызметкерлері ағымдағы жылдың басынан бастап осы үшінші кезеңдегі салық декларациясының салық төлеушілер үшін қаншалықты маңыздылығы екені бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Оған бұқаралық ақпарат құралдары мен осы әрбір ауылды әкімшіліктерді аралап осы салық төлеушілерге салық декларациясын тапсыруының маңыздылығы бойынша көптеген жұмыстар атқарылды. Сол жұмыстардың нәтижесінде Қазақстан Республикасы бойынша осы біздің ең белсенді облыстың қатарына еніп отырмыз. Ол бойынша қазір біз декларация тапсыру бойынша бірінші орында тұрмыз. Яғни 250-ші декларация бойынша бүгінгі күнге 304 мың адам тапсыру керек болатын болса, соның 88% тапсырды. Яғни қазір бізде тапсырмай отқан 16 мың азамат қалып отыр. Ал 270-ші декларация бойынша 26 мың адам декларация әлі тапсырмаған. Бұл салық декларациясын тапсыру өте оңтайландырылған, өте ыңғайлы. Салық төлеушілерге мемлекеттік кірістер органы тарапынан барлық жағдайлар жасалынған. Яғни сіз өзіңіздің салық декларацияңызды тапсыру үшін әлемнің кез келген жерінен өзіңіздің ұялы телефоныңыз арқылы жаңағы есалық азамат мобильдік қосымшасынан немесе екінші деңгей қазір кең тараған Халық банк мен Каспи банкінің жаңағы қосымшаларынан 250-ші, 270-ші декларацияны бір немесе екі минуттың ішінде толық тапсырып тастауға мүмкіндік жасалынған. Ол жерде көп ақпараттар сұралмайды. Сол қосымшаға кіріп, салық декларацияны өзіңіз салық кезеңін таңдап, ары қарай сілтемелердің сұрақтарына жауап беріп отырсаңыз, бір минут, екі минуттың ішінде осы салық декларацияңызды толық тапсырып тастауға мүмкіндігіңіз бар. Біз осы жылдың басынан бастап салық төлеушілерге түсіндіру жұмысын жүргізіп келе жатырмыз. 9 ай өтті, бірақ сол 9 айдан бері жаңа жоғарыда айтып өткендей бізде 26 мың, бір 40 мыңдай салық төлеуші әлі осы салық декларациясын тапсырмаған. Яғни 9 айда әлі 1 минут, 2 минутын бөлмеген салық төлеушілердің қатарына еніп отыр. Бұл салық төлеушілерге осы салық декларациясын тапсырмаған үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сәйкес 272-ші бабына сәйкес бірінші рет ескерту берілсе, екінші рет 15 айлық есептік көрсеткіш, яғни 55 мыңнан аса әкімшілік шара қолдануға тура келетін болады. Біз енді барынша бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары арқылы семинарлар, ашық есіктер өткіздік. Сонымен қатар өзіміздің әлеуметтік желілерде жариялап жатырмыз. Республикалық телеарналардан көрсетіп жатыр. Жалпы бұл не бойынша құлақтандырылмаған салық төлеушілер қалған жоқ деп есептейміз. Өйткені барлығы естіп біліп отыр. Сонымен қатар біз әрбір ауыл әкімшілігінде біздің салық агенттері бар.
өздері тапсырамаған жағдайда сол кісілерге жүгінсе, немесе мемлекеттік кірістер органы біздің 17 ауданда да медиаторлар отырады. Солардың барлығы салық декларациясын тапсырып беру үшін 1 минут, 2 минутта тапсырып толық салық төлеушілерге көмектерін көрсетіп жіберуде. Қазір бүгінгі күнге салық төлеушілерге ешқандай кедергі жоқ, тек қана өздерінің ниеттерін туырлап, осы салық декларациясын тапсырып тастайшы деп мемлекеттік кірістер органына 14 жаңағы біздің колл-центріміз бар, соған хабарласса да түсіндіріп береді жұмыс уақытысында, немесе жаңағы мемлекет кірістер органдарына келуге, ал шалғайдағы ауылдарға біз сол ауыл әкімшілігінде салық агенттері жаңағыдай неғып отыр, түсіндіріп тапсырып беру жұмыстарын жүргізіп отыр. Біз осы салық төлеушілерге мүмкіндігінше автодозвон дейміз, қоңырау шалып отырмыз, барлығын автоматты түрде жүйеге енгізгенбіз. Әрбір салық төлеушіге өзінің салық декларациясын тапсыруы бойынша бүкіл аудан бойынша барлық салық төлеушілерге SMS хабарламалар мен қоңырау шалу арқылы ескертулер де жасалынды. Бірақ соған қарамастан қазір айтып отыр ғой, 40 мыңнан аса салық төлеуші осы салық декларациясын тапсырмаған. Яғни 1 минут, 2 минутта тапсырып тастауға болатын салық декларациясын 9 айдан бері осы уақытқа шейін созып келеді. Уже міне санаулы күндер қалды. Яғни ағымдағы жылдың 15-ші қыркүйегі соңғы салық декларациясын тапсыру мерзімі болады. Бірақ биылғы жылы осы 15-ші қыркүйек жексенбі күнге түсуіне байланысты салық кодексіне сәйкес келесі күнге ауыстырылады, яғни дүйсенбі күні 16-шы қыркүйек күнінде осы салық төлеушілер тапсырса, уақытылы тапсырды деп есептелінеді. Ал одан кейінгі салық төлеушілердің барлығына біз салық кодексіне сәйкес 27-ші хабарлама жолдап, 272-ші әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің әкімшілік хаттама толтыратын боламыз. Біздің жалпы Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті салық төлеушілерге ыңғайлы жағдай жасап, салық декларациясын тапсырту бойынша барлық мүмкіндіктерді қарастыруда. Біздің 17 аудан бойынша осы облыста атқарылып жатқан жұмыстың барлығы бүкіл 17 ауданда да қайталап атқарылып жатыр. Яғни түсіндіру жұмыстары, немесе жаңағы қоңырау шалу, SMS жіберу, пуш хабарлама жіберу, жаңағы екінші деңгейдегі банктердің қосымшаларына да біз жаңағы хабарламалар жолдап отырмыз. Ол кісілердің салық декларациясын тапсыруға міндетті екендігі бойынша. Егер осы ол кісілердің барлығы осы міндеттемесін ұғынып, қазір санаулы уақыттар қалды, тапсырып тастауға толық мүмкіндіктері бар. Жаңа жоғарыда айтып өткендей, егер мүлдем тапсырамайтын, мүлдем хабар жоқ адамның өзі 5 минутта тапсыруға толық мүмкіндік бар. Яғни бұл жерде ешқандай қиындық жоқ. Салық төлеушілер үшін мемлекет кірістер органдары барлық жағдайды оңтайландырылған, бұрынғыдай жаңдай неге барып декларация сатып алып, оны толтырып, очередьке тұрып, кезекте тұру деген жоқ. Үйінде отырып, шай ішіп отырып та, немесе таксиде кетіп баратып та тапсырып тастаса, ол ешқандай кедергісін тудырмайды. Қазір 21-ші ғасыр, әлеуметтік желілердің барлығына біз қалай тапсыру керек екенін, қалай жаңдай толтыру керек екені бойынша да, мысалы YouTube каналында да, Google-дан салық декларациясын тапсыру деп жазса болды, біздің не деген жаңдай түсінікті видеороликтеріміз шығып түсіндіріп беруге толық мүмкіндігі бар. Бізде мысалы қызметкерлеріміз бірінші осы өзіміздің қызметкерлерден бастадық. Біз 3-ші қаңтар күні келіп, басшымыздың тапсырмасымен 15-ші қаңтарға шейін біз толық 100% жұбайлармен қосып салық декларациясын тапсырып тастадық. Яғни бұл жерде салық төлеушілерге айтайын деп отқанымыз, бұл ешқандай қиындығын тудырмайды. Бізде толық тапсырып тастауға мүмкіндік бар деген сөз. Бізде қазір денсаулық сақтау органдары жақсы биыл белсендік танытты, олар мерзіміне шейін толық тапсырып бітті. Бізде енді мынау Түркістан облысында ең қызметкерлер көп, білім саласында қазір 1200-ден аса қызметкерлер әлі тапсырмаған. Олар бойынша да біз күнделікті
ол кісілердің жұмысына да хабарлап отырмыз. Жаңағы жоғарыда айтқан SMS-те жіберіп жатырмыз, звондап та айтып жатырмыз, бірақ бүгінгі күнге шейін тапсырмай отыр. Ертең ол кісілердің барлығы айыппұл сағаннан кейін барып, осындай өздерінің реніштері туындап жатуы мүмкін. Біз осы сәтті пайдаланып, барлық салық төлеушілерге 2 минут уақыттарыңызды бөліп, өздеріңіздің салық міндеттемелеріңізді толық орындап тастауға шақырамыз. Үшінші кезең үшін 250-ші декларация тапсырылады, ал алдындағы кезеңдерде өткен салық төлеушілер 270-00 нысандағы салық декларациясын тапсыруға міндеттеледі. Түркістан облысында 17 аудан бар. Сол 17 ауданда да біз күнделікті талдауын жасап, әр ауданға біз беріп отырамыз арғай жұмыс жүргізу үшін. Ол жерде бізде қазір Арыс, Бәйдібек аудандары уже 100%-ға толық аяқтады салық декларациясын тапсыру бойынша. Бізде қазір артта келе жатқан осы Сарыағаш ауданы өте белсенділігі жоқ аудандардың қатарында. Сарыағаш, Сайрам, Түркістан, Қазығұрт, Келес осы аудандарда белсенділік жоқ болып тұр. Осы аудандарға біз облыс әкімінің хаттамалық тапсырмасымен де осы барлық органдарға осы салық декларациясын тапсырту бойынша ұйымдастыру бекітілген. Бірақ соған қарамастан Сарыағаш, осы Түркістан, Келес, Қазығұрт, Сайрам аудандарында белсенділіктері төмен көрсеткішті көрсетіп отыр. Мамандар декларацияны салық төлеушінің кабинеті, электронды үкімет порталы, көмегімен және е-салық азамат, Егов мобил, халық мобилді қосымшасы арқылы тапсыруға болатынын айтады. Жеке тұлғалар декларацияны тұрғылықты жерінде табыс етеді. Сізде телефонда е-салық азамат деген қосымшасы бар, приложение. Жоқ, сол арқылы ғана ма? SMS код келеді. Народный банк приложениесі арқылы болмай ма? Бұл жерде көретін менің народный банк. Каспи банкте көрсетеді ма? Каспи банкпен тапсырсақ бола ма? 250 декларация. Сонымен тапсырсақ бола ма? Е-салық азамат бар екен, осымен тапсырып жіберейік та? Иә. Облыс орталығының тұрғыны Батыржан Рахымжанұлы декларация тапсыру үшін Түркістан қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының мамандарына жүгінді. Мәселе 270 декларация. Басқармаға келдім, маған толық түсіндіріп берді. Не қажет екен? Білмеймін, соткадан. Телефон. Телефон арқылы, мобиль телефон арқылы түсіндіріп берді. Ашып берді, иә. Өзіңіз тапсырасыз. Өзім тапсырамын. Мемлекеттік кірістер басқармасына сұрақтармен келген азаматтарды мамандар қарсы алады. Салық төлеушілер бұрышында оларға қызмет түрлері көрсетіледі. Сіздің жеке куәлігіңіз? Кезекке тұрыңыз. Түркістан қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасында жалпыға бірдей декларациялаудың үшінші кезеңі бойынша декларацияны тапсыру бағытында жұмыс қарқын алған. Өздеріңіз білесіздер, мына жалпыға бірдей декларациялау мерзімі аяқталуға жақын қалды. Яғни 15-ші қыркүйек болатын болса, ол жексенбі күніне түсетіндіктен 2024 жылы 16-шы қыркүйекте бітетін болады. Бүгінгі таңда Түркістан қаласында 4600 азаматта 250 декларациясын табыс етпеген. Яғни олар үшінші кезеңдегі азаматтар, яғни дара кәсіпкерлер, оның жұбайлары, заңды тұлғалар, заңды тұлғалардың директоры, яғни оның жұбайлары және құрылтайшысының жұбайлары. Осы азаматтар табыс етуге міндетті. Бүгінгі таңда 93%-дан асты Түркістан қаласында табыс ету жағынан, алайда 4600-дей азамат бүгінгі таңда табыс етпеді. Оларға автодозвон және де басқа да құралдар арқылы хабарласу жүріп жатыр. Бүгінгі таңда олардың бәріне жетіп барған, әр азаматтың жеке телефонына хабарласып оларға айтылған. Сондықтан уақыттың тығыздығына байланысты осы жерге тез арада келуін олардан сұранамыз. Біз барлық деңгейде көмектесетін боламыз. Егер түсінбесе, мобильді платформа бар, е-салық азамат деген. Сәлеметсіздер ме, құрметті салық төлеушілер. Қазіргі сәтте жалпыға бірдей декларациялаудың үшінші кезеңі өтіп жатқанына байланысты, біз сіздерге 250-ші форма декларациясын е-салық азамат атты мобильді қосымшасы арқылы қалай тапсыру керек екенін көрсетеміз. Ең алдымен ұялы телефоныңызға е-салық азамат мобильді қосымшасын жүктейсіз.
есалық азамат қосымшасы жүктелгеннен кейін қосымшаны ашамыз, жоғарыда сол жақта орналасқан батырманы басамыз. Декларация тапсыруды басамыз. Әрі қарай жысыен енгіземіз. Енгізгеннен кейін түру тіркелуді басамыз. Сізге 14-14-тен 4 таңбалы құпия сөз келеді. Құпия сөзді енгіземіз. Декларация тапсыруды басамыз. 250-ші форма активтері мен міндеттемелері туралы декларацияны таңдайсыз. Әрі қарай салық төлеушінің санаты басамыз. Б санатын таңдаймыз. Сізде автоматты түрде 2024 жыл шығады. Декларация түрі басамыз. Бастапқы таңдаймыз. Резиденттік мәртебесі басамыз. Резидент дегенді таңдаймыз. Мемлекеттік кірістер органының коды деген жерге әр салық төлеуші өзінің тұрғылықты жерін таңдайды. Мысалы, Алматы қаласы, Алмалы ауданы. Телефон нөмірі деген жерге өзіңіздің нөміріңізді енгізесіз. Әрі қарай белгі тұрған жерге толтырылған мәліметтерді растау туралы белгіні таңдайсыз. Белгі қойғаннан кейін жалғастыру басамыз. Әрі қарай сізде 34.500.000 теңгеден аспайтын ақша қаражаты туралы мәліметті шығады, яғни 10.000 айлық есептілік көрсеткіш. Егер сізде қолма-қол ақша туралы ақпарат болмаса, ештеңе көрсетпейсіз, жалғастыру батырмасын басасыз. Әрі қарай Қазақстаннан тыс жерлердегі мүліктердің, көлік құралдарының, банк шоттарының мәліметтері туралы тармақтар шығады. Жылжымайтын мүлік құрылысына үлестік қатысу туралы мәліметтер, инвестициялық туралы мәліметтер, алтын, бағалы қағаздар және тағы да басқа мәліметтер шығады. Егер аталған тізімдер сізде болмаса, жалғастыру батырмасын басамыз. Әрі қарай SMS арқылы қол қою және жіберу. Оны қалай қолдануды және де 250-ші декларацияны жалпы бірақ мәрте табыс етеді. Сәлеметсіздер мен құрметті салық төлеушілер, мен сіздерге қазір Каспи қосымшасы арқылы 250 нысандағы жалпыға бірдей декларацияны қалай тапсыру керектігін көрсетемін. Ол үшін қазір біз Каспи қосымшасына кіреміз. Және де мына жерде мемлекеттік қызметтер деген бар, соны басқан кезде 250 нысандағы декларация деп шығып тұрады. Соны басу арқылы қазір біз декларация тапсыратын боламыз. Декларация тапсыру. Және осы жерде біздің аты жөніміз, ЖСН және де телефон нөміріміз шығады. Соны растап, жалғастырып кетеміз. 250 бұл шетелде мүлік бар ма, жоқ па, соны растайтын құжат болып табылады. Сондықтан біз осы жерге жоқ деп белгілеп кете береміз. Қазақстанда және одан тыс жерлерде зияткерлік меншігіңіз бар ма? Жоқ дейміз. Инвестициялық алтыныңыз бар ма шетелде? Жоқ деп белгілеп кетеміз. Және мына жерде қолма-қол ақшаны көрсету дейді. Егер көрсеткілеріңіз келсе, осы валюта деген жерге Қазақстанды көрсетеміз. Және де мына жерге сумманы көрсетеміз. Яғни 34 миллионнан аспайтын сумма. Растап декларацияны тапсырамыз. Және де осы жерде видеокамера арқылы ең соңында декларацияны аяқтайтын боламыз. Ол жерде шетелдегі мүліктері және қолма-қол ақшасы көрсетілетін болады. Ал басқа одан кейінгі кезеңдерде келесі жылы арғы жылдары 270-ші декларацияны табыс етеді. Онда жылдық табысы және қандай мүлікті алып сатты, содан тапқан табысын жалпы көрсететін болады. Сондықтан екінші мәселе, 270-ші декларациядан бүгінгі таңға табыс еткендер азаматтар 1630-дай қалып отыр. Ол азаматтарға да хабарласып отырмыз. Ол 270-ті табыс ететіндер, яғни былтыр 250-ші декларацияны табыс еткендер. Және одан да бұрын. Олар кімдер? Олар бірінші және екінші кезеңдегі табыс еткен азаматтар 250-ді, 270-ті биыл табыс етеді. Олар мемлекеттік қызметшілер және квази мемлекеттік сектордағылар. Яғни олар мектеп және балабақшалар, және 100% құрылтайшысы мен әкімшілікке қарайтын осы мекемелер, олар ауруханалар, осылардың барлығы былтыр 250-ші декларацияны табыс еткен.
Сол азаматтардың ішінен және қайталап өтеміз, 1630-ы бүгінгі таңға табыс етпеген. Сондықтан ол азаматтарды да электронды түрде табыс етуді сұранамыз. Ол платформа бойынша бүгінгі таңда осы бүгінгі мақалада көрсетілетін болады. Қалай кіріп, қалай өзінің телефонына қондырып алу туралы. Одан бөлек жалпы бүгінгі таңда Түркістан облысы мына республика бойынша бірінші орында келе жатыр. Оған қарамастан бізде осы 5-6 күн көлемінде жаңа айтып өткен азаматтар толық көлемде, тек Түркістан қаласын айтып өткенде, толық 100% табыс етіп үлгере алмайтын қаупі өте жоғары. Одан бөлек бізде осы мәселені тез арада шешу мақсатында 18 азамат Яссы колледжінен және 26 азамат ол Пет колледжден алып отырмыз. Яғни олар меморандумға сәйкес бір айға олармен келісімен практика өтіп жатыр. Сол азаматтар 50 шақты азамат бәрін қосқанда, одан бөлек жол картасы бар. Солардың бәрін қосқанда 50 шақты азамат бүгінгі таңда тоқтамай азан сағат 9-дан кешкі сағат 6:30-ға дейін сіздерге телефон арқылы звондайды, сол кезде өзін таныстырып өтетін болады. Сол кезде олармен хабарға шығыңыздар, себебі ол барлық мәселені түсіндіріп өтеді. Егер сенбеген жағдайда бізге осы жерге келуіне де болады. Президенттің тапсырмалары экономиканы қарқынды дамыту үшін тек мемлекет қаржысына сүйену жеткіліксіз екені анық. Жеке инвестициялар тарту арқылы іскерлік белсенділіктің артуына қолайлы жағдай жасаған жөн. Ол үшін ең алдымен салық саясаты тұрақты болуға тиіс. Сонда бизнесте сапалы дамуға ынталы болады және жауапкершілікпен жұмыс істейді. Жаңа салық кодексі қазіргі жүйені қайта жаңғыртуға арналған. Бұл құжат салықтық әкімшілендіру ісінің салық төлеушілерге деген сенімге негізделген, мүлде жаңа жүйесін қалыптастыруға тиіс. Кодекстің ережелерін әр қалай қабылдамау үшін оны жеңілдетіп, экономикалық тұрғыдан белсенді азаматтың біріне бірдей түсінікті ету маңызды. 2029 жылға қарай орта бизнестің ел экономикасындағы үлесі 15%-ға жету керек. Бұл үкіметтің алдында тұрған маңызды міндет. Қазір бұл көрсеткіш 7% шамасында. Жыл басында мен орта бизнесті қолдау үшін нақты шешімдер қабылдау жөнінде тапсырма бердім. Яғни, жан-жақты шаралар қолға алынуы керек еді. Алайда, іс жүзінде әлі де дайын емес. Әр кәсіпкер қолдаудың қандай түрі бар екенін және оған қалай қол жеткізе алатынын еш қиындықсыз біліп отыру керек. Сонда шағын бизнес, орта бизнес санатына өтуге мүдделі болады. Бізде қазір қолдау шараларының 100-ден астам түрі бар. Бұдан білікті маманның өзі шатасу мүмкін. Сондықтан мемлекеттік қолдау шараларының қаншалықты тиімді екенін мұқият тексеріп шығу керек. Ұсынылатын жеңілдіктердің бизнес өкілдеріне түсінікті бірыңғай тізімін әзірлеу қажет. Тұтынушыларға арналған қызметтер мен сауда-саттықтың мүмкіндіктері толық пайдаланылса, экономиканы дамыту, салық түсімдерін арттыру және халықты жұмыспен қамту шаралары тезірек нәтиже береді. Фискалды реформа табысты болсын десек, салықтық әкімшілендіру ісін жаппай цифрландыру керек. Сыбайлас жемқорлыққа қатысты сын қатерлерді барынша азайтып, салық саласындағы үдерістердің ашық болуын қамтамасыз ету үшін оны тезірек электронды форматқа көшірген абзал. Бүкіл салық саясатын жиі өзгеріп жатқан фискалды ахуалға бейімдеу керек. Соның ішінде салық мөлшерлемесінде қайта қараған жөн. Жеке табыс салығының мөлшерлемесін азаматтардың кірісіне қарай дифференциациялау қажеттігі туындап отыр. Салық режимдерін кәсіпкерлерге жасалған қолайлы жағдайдың нашарлап кетпеуін ескере отырып, оңтайландырған жөн. Бөлшек салықтың енгізілуін мысал ретінде айтуға болады. Осы нормаға сенім артқан кәсіпкерлер қызметін ашық жүргізе бастады. Кәсіптерін бөлшектеуді азайтты. Алайда бұл режим негізінен халықпен тікелей жұмыс істейтін кәсіпкерлерге қатысты болуға тиіс.
Жоспарға сәйкес тексеру тәсілінен бір жола бас тартуға тырысу керек. Ол үшін қатерлердің алдын алу жүйесін жетілдіру қажет. Салық жеңілдіктерінің тиімділігін арттыру өзекті мәселеге айналды. Кәсіпкерлер өздері пайдаланатын салық жеңілдіктері бойынша есеп беруге тиіс. Бизнесті дамытуға нақты септігі тиетін жеңілдіктерді ғана қалдырған абзал. Мысалы, өндірісті өркендетеміз деген инвесторларға артықшылық беруге болады. Яғни құрылыс салуға, активтерді сатып алуға, жаңғыртуға және қайта құруға бір реттік салық жеңілдігін берген жөн. Терең өңделген өнімді экспортқа шығаратын кәсіпкерлерге жеңілдіктер беру маңызды. Олар өзге бизнеске қарағанда көбірек қолдауға ие болуы керек. Салықтық әкімшілендіру ісінде жазалау тәсіліне де бас тартқан абзал. Мәжбүрлеу шараларын қолданбай-ақ, хабарлама жіберу арқылы өндірілетін салық берешегінің жоғарғы шегін көтеруге болады деп ойлаймын. Ал салық берешегі осы шектен асып кетсе, қарыз сомасы аясында ғана шектеу қойылуға тиіс. Яғни, борышкердің банктегі есеп шоты толық бұғатталмайды. Берешек сомасы тым көп болған жағдайда кепілге мүлік қоюды талап етпей, қарызды бөліп төлеуге мүмкіндік берген жөн. Үкімет пен парламентке жаңа салық кодексінің жобасына қатысты жан-жақты талқылау жүргізуді тапсырамын. Қиын болса да дұрыс шешім қабылдау қажет. Бұл жерде асығыстыққа жол беруге болмайды. Жаңа салық кодексінің сапалы әзірлеу үшін оны қабылдау мерзімін келесі жылға ауыстыруға болады деп санаймын. Көлеңкелі экономика үлесінің жоғары деңгейде қалуы қаржы саласындағы ахуалды ушықтырып тұр. Оның айтарлықтай төмендету үшін мұқият ойластырылған жан-жақты шаралар қабылдаған жөн. Атап айтқанда, шекарадағы кеден бекеттеріне қатысты барлық жұмысты тез арада аяқтауға жет. Сондай-ақ, сыртқы сауда операцияларынан түсетін кірістің басқа елдерге заңсыз өтіп кетуіне жол бермеу керек деп нақтылады президент.